Ал жуырда Алматы қаласында Киокушин Кайкан каратэден әлем чемпионаты өтті. Оған 33 мемлекеттен 700 спортшы қатысты. Ақмолалық каратэшілер 3 алтын, 4 күміс пен 7 қола медаль еншілеп жоғары нәтиже көрсетті. Дүбірлі додада облыс намысын Шортанды, Ақкөл аудандары мен Көкшетау қаласының спортшылары қорғады. Чемпиондарды жақындары салтанатты әрі мерекелі атмосферада теміржол вокзалында қарсы алды. Халықаралық сайыстың жүлдегері Нарғыз Ұзақбаева бұрымды 50 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде бірінші орын алып әлем чемпионы атанды. Бұл чемпионатқа дайындықты жазда бастадық. Шучинск қаласында жиындардан өттік. Кейін қыркүйектен чемпионаттың өзіне дейін 2 ай Алматыда жаттығудан өттік. Күн-түн демей дайындалдық. Жалпы бұл менің әлемдік деңгейдегі алғашқы медалім. Бұл нәтижеге жету үшін біраз тер төктім. Нарғыз Ұзақбаеваның мен нағашы атасы боламын. Нарғыз кішкентай 8 айлығынан бастап 5-ші класқа дейін менің қолымда менде тәрбиеленді ауылда. 5-ші класстан кейін қалаға ата-анасының қолына келіп Көкшетау қаласында ең бірінші осы каратэ мектебіне кіріп сонда жаттықты. Жаттығуда өте беріліп жаттығып жоғарғы дәрежелерді көрсінді. Қыруар грамоталары, кубоктары, алғыс хаттары бәрі жинаулы. Оның бәрін менің үйіме апарып музей қып, өзі бір комнатаны музей қып қойды. Алтын медальға қол жеткізген ақмолалық каратэшілердің қатарында Еркежан Қиямыдын де бар. Бұл спорт түрімен 6 жыл бойы айналысады. Жас чемпионның бұл спортқа деген қызығушылығы достарының арқасында пайда болған. Осы мен медалім ең маңызды медалім болып жатыр. Осыған біз өте ұзақ дайындалдық. Жазғы лагерьге бардық, содан кейін бір айлық сборға қатыстық. Өте маңызды медаль болып тұр бізге. Осыдан бұрын мен Япония жарысына қатыстым, Россияға қатыстым. Үлкен рахмет мен бапкеріме, Такенов Азамат Айдарханұлына, Ұзақбай Нарғызға, мен сыпайыма, мені қолдап жүреді үнемі. Үлкен рахмет саған. Спортшылар үшін отбасының қолдауы маңызды. Айта кету керек, ерлер құрамасы дүбірлі додада жалпы командалық есепте бірінші орынға ие болды. Самал Ысқақова, Қайырбек Төлегенов, Әлішер Шакубаев, Көкше ақпарат.